Үкімет орман шаруашылығы мекемелерінің материалдық техникалық жарықтандырылуын нығайту бойынша 2023-2027 жылдарға арналған кешенді жоспарды қабылдады. Аталған құжат аясында 668 миллиард теңгеден астам қаражатқа табиғатты қорғау ұйымдарына қажетті техникаларды алу көзделген. Бұл жөнді бүгін экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев айтты. Жалпы былтыр 1000-нан астам техника сатып алынған, биылда бұл іс жалғасатын болады. Тағы табиғи өрттерді жою кезінде мемлекеттік органдардың өзара іс-қимылының алгоритмі бекітілді. Экология министрлігінің аумақтық инспекциялар мемлекеттік орман иеленушілерінің дайындығына тексеріс жүргізіп, 2,1 миллион теңге айыппұл салған. Бұдан бөлек өртті бақылау мұнаралары мен өртті ерте анықтау жүйелерінің енгізу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Басымдық Ақмола, Қостанай, Павлодар, Қарағанды, Шығыс және Солтүстік Қазақстан облыстарына беріліп отыр.